Ассалаумағалейкум, құрметті көрермен. Қазақстан күрес федерациясының YouTube арнасына қош келдіңіздер. Біз бүгін Қазақстан кубогындеміз. Жарыстың екінші күні аяқталды. Грек-рим күресінің белдесулерін толықтай аяқтадық. Грек-рим күресінен сайыстар толықтай аяқтадық. Бүгін 5 салмақ әдеттегідей. Сол 5 салмақты грек-рим күресінің ұлттық құраманың бас бапкері Қонысбек Түкенов ағамызбен қорытындылайтын боламыз. Аға, біз бірінші күнді қорытындыладық. Енді міне әдеттегідей деп айта беруге болады. Біз екінші күнді қорытындылайық. Ең алдымен жалпы бір-екі ауыз сөз, жалпы бүгінгі жарыстың екінші күнін қорытындылап кетсеңіз, өзіңіздің бір алған әсеріңіз жайлы айтып кетсеңіз, дәл осы 5 салмақ жайлы. Ассалаумағалейкум көрермендер. Енді бүгінгі 5 салмағымыз күресті. Сол 5 салмақты лидерларды екі жаққа бөлгенбіз. Сол лидерларымыз өзіміз қойғанымызда чемпиондар чемпион болды, қойған сол болатын чемпиондар өзі чемпион болып келді. Енді сіз бір күтпеген ұтылып қалған немесе жеңіп кеткен спортшылар болды ма? Сіз үшін бір сенсация болып көрінген. Сенсация болып ұтып алмас еді ау деп, бірақ ұтып кеткен мысалы. Қазақстан чемпионы 77 салмақта Мерей Маулетханымыз. Финалда, күресте бірінші айналымда өзінің бауырынан ұтылып қалды. 2-1 есебімен. Ойлаймын сол Маулетханов финалға шығады деп. Енді ол қателеспесем өткен жылғы Қазақстан чемпионы. Биылғы. Онда бірден 77-ге кіріп кетейік, онда бастаған екен, сол 77 болғаннан кейін. Енді мысалы ол жарты жыл бұрын ғана Қазақстан чемпионы болған бала. Енді кейде сондай сәтсіздіктер болып тұрады. Бағы жанбайды деген сияқты. Маулетханов сияқты жігіттерге мүмкіншілік беріледі ме алдағы уақытта? Қазір әлем чемпионаты бар. Енді қалай дегенмен жарты жыл бұрын ғана Қазақстан чемпионы болған жігіт. Енді бәрін сол оқу жаттығу жиынында көреміз. Рейтинговый турнирға апарамыз. Енді ол баламыз еще әлі 120 баласы. Әлі әлем чемпионаты бар, 120-сы, сонда бір бар қылама деп. Үйдегі алда келген әлем чемпионаты, соған қатысып қалам, қазір рейтингі турнирді көреміз, за рубежом. Салмақтар бойынша өте шығайық. 60 келі бүгін бізде ең жеңіл салмақ. Ешқандай да бір оқыс ештеңе болған жоқ, сенсация болған жоқ. Лидер Айдос Сұлтанғали оралды. Және жақсы бір бабында екені көрініп тұр, қатты бір қарсыластық көрмегендей сияқты бұл турнирде. Осы салмақтың болашағы жайлы айтсаңыз, Қамалиев Ербол жуырда ғана құрама тізгінін ұстаған бала ғой. Азия чемпионатына қатысып келді. Бәлкім ол жігіт 55 келіге түседі ме? 55 келіде күрескен, қателеспесем, Енді ол олимпийский вес қой, 55 не олимпийский, енді оның салмағы да біраз бар. Өткенде Ербол Камалиев Азия чемпионатында күрескен, 5-ші орын алды. Енді Айдос өзінің классын көрсетті, әлем чемпионын көрсетті, финалды белдесуінде де. Енді лидер Айдос пока осы енді осындай кейбір салмақтарда қалай шешім қабылдайсыз? Егер бір спортшы, мысалы Айдос сияқты жігіттер екі бірдей үлкен додаға қатыса алады ма ертең, бір ай ішінде болатын мысалы? Әлде екі жаққа бөлесіздер ме? Негізі болады, негізі салмағын қараймыз. Қазір үйлерінде болады, біз 2,5 ай ол балаларды көрген жоқпыз, салмақтар не болып жатқанын. Енді қазір шешімді қабылдаймыз жақындағанда. Жалпы бұл салмақта жүлдеге ілінбей қалған немесе қола күміс алып қойған жігіттердің қайсының сізге әлеуеті ұнады, бәлкім болашағы бар деп байқап қалған спортшылар? Айбек Айтбеков жас палуанымыз 2004 жылы әлем чемпионы қола жүлдегері. Тоже бір үміт өткізіп отқан жігіттердің біреуіміз біздің. Қазір алда қалса 21 күні Вьетнам қаласына 123 Азиясына барады. Содан қараймыз не болып отқан 60 салмағына. 67 келі салмақ, ең бір бәсекелестікке, 63 кешіңіздер, ең бір бәсекелестікке толы салмақтардың бірі болғанша, қатысушылардың саны өте көп болды бұл салмақта, және енді финал 3-2 бұлай енді тең күресте деуге болады жігіттер, соңғы секундтарда жұлып алды. Айнағұлов, осы салмақты енді бір-екі ауыз қорытындылай кетсек. Осы салмақты енді біз 8 баланы Россия өйттіғамыз. Осы мықтылары болды осы салмақта. Мейрамбек ең мықты, ең опытный спортшымыз. Енді өзінің дәрежесін көрсетті, жаңағы 2-0 ұтылып кетіп, есін белдесуін жұлып алды, ақырғы секундтарда. Енді өзінің класын көрсетті. Енді әлі оның тоже бір международный жарыста бір тексереміз. Енді айтып отырмын, ол сразу әлем чемпионатында айналады деп. За рубежом көру керек болған. Мысалы, өткен жылғы чемпион бұл жерде тағы да алғашқы белдесуін ұтылып қалды. Алғашқы Сайфолла Құрман екінші сатқасын ұтылып қалды. Ол жігіттің тағдыры не болмақ? Ол да жарты жыл бұрын ғана Қазақстан чемпионы болған адам. Қазір көреміз енді қалай болады. Ол әлі 123-тің баласы ғой. Олар әлі жас, енді 120-сында мері бар. Ондай жігіттерде сонда басымдылық өздерінің жас категориясына беріледі, жас возрастына. Категориясына, возрастына. 123 деген бізде қазір Вьетнам қаласының Азия чемпионаты, одан кейін бізде әлем чемпионаты неде болады, Америкада, тоже ноябрь айында. Әлем чемпионатынан кейін сразу басылады.
Енді бұл салмақ шынымен де бәсекелестік өте жоғары. Кімді атап кетер едіңіз тағы да? Сіздің бір назарыңызға іліккен, көңіліңізден шыққан бір спортшылар жайлы айтсаңыз. Мен айтсам осы Айнагулов маған атап кететін болатын, өз есінде екен. Мен ойлаймын Айнагуловты уже ақырын списать етуге болатын шығар деп. Негізі әлі бабында екен. Енді әлі қосамыз ол баламен, жұмыс істейміз әлі. Енді ойлаймыз, әлі чемпионатына бір жоқ дегенде бір медаль беретін баланың біреу. Енді мына жерде қазір Демеу Жадыраев бізде 77 келі салмақ дәрежесінде сондай бір қиын белдесулер болмаған сияқты. Жалпы бұл салмақтағы бір жаңа буын жайлы айтсаңыз, Демеу Жадыраевтың орнын толтыра алатын адам бар ма жалпы? Мен сіз айтып жаңа Маулетханов Мерейде может сол сый береді бірінші белдесуінде қандай проблема екенін білмеймін, сол именно сол балаға ие беретінді ойлағам сол баламен. Сіз негізі финалға дәл осы жігіт жетеді деп күттіңіз. Енді бірінші белдесуінде Камилов Елдосқа ұтылып қалды. Негізі 3-2 сатқа болды. Ары қарай ұтқанда может басқаша бола ма деп ойлайтын. Өзіңіз жалпы қалай ойлайсыз, Демеу Жадыраевты қазір енді феномен деуге де болатын шығар. Бұл спортшының ерекшелігі, феномені неде? Ерекше бұл жұмыскер, өте қатты жұмыс істейді. Оқу жаттығуында бажанын салады, тәртібі де, дисциплинасы да өте мықты. Енді 82 келі салмақта бізде сұрақ жоқ сияқты, мысалы Магомадов жарты жыл бұрын чемпион болды, Азия чемпионатында да қола медаль алып келді. Одан кейін барып қазір міне елде де өзінің мықтылығын дайындап жатыр, дәлелдеп жатыр. Енді бұл салмақ олимпиадалық емес, Магомадов сөзсіз қазірдің өзінде әлем чемпионатына қатысатын спортшы ретінде негізі өзін дәлелдеді. Ел чемпионатын ұтып алды, Қазақстан кубогын ұтып алды. Өткенде Азияда ең мықты өзбек балуанында 3 мәрте ұтып алды. Енді полуфиналда Бахрейннің баласы, Ираннан келген бала. Содан 5-тен өтіп кетіп 7-2 болды. Солай белдесуін беріп қойды. Соның ұтылысын түсінбей қалдым. Не болды? Бәрі жақсы, функционал, бәрі демалып төнбейді. Не жетпеген білмей сол балаға. Енді әлем чемпионатына қатысса, бұл спортшының әлеуетін қалай бағалар едіңіз? Жүлдеге ілігіп кету, жүлде алып кету мүмкіншілігі қаншалықты жоғары? Мүмкін. 90% болады бұл бала. Оның өзі партерде өз приемдары бар, который 100% наказ істеп кетуге бәріне. Енді бүгінше ең ауыр салмаққа келейік. Сол бізде 97 келі салмақ дәрежесі Юсуф Мациев. Ерзат Ерланов өткен ел чемпионатының жеңімпазы, бұл турнирге қатысқан жоқ, қателеспесем. Негізі ол бала допингпен кетті. Жақын уақытта бұл спортшыны біз көре қоймаймыз деген сөз. Юсуф Мациевтің тағы да бір мынандай ерекшелігі бар. Бұл жастар арасында әлі күресе алатын спортшы. Бұл спортшының тағдыры не болмақ? Енді тұспа-тұс келіп тұр, жастар мен ересектер арасындағы әлем чемпионатының арасында уақыт тығыз. Азия ойындары да бар. Бұл салмақта қандай шешім қабылдайсыз? Әлі осы салмақта енді айта алмаймын, енді может көреміз әлі. Рейтинг турнирде көреміз. Балалардың арасында может бір жас балаларды жоғары көтереміз бе, 87-87-дің баласын 97-ге өсіріп, солай көреміз. Мациевтің енді өз сөзіне қарағанда, ол жастар арасында әлем чемпионы өткен жылғы финалда ұтылып қалды ғой. Күміс. Осы жылы алтын алғысы келетін бір ниеті бар сияқты. Енді бізде ең алдыңғы мақсатымыз Азия ойындары ғой. Сосын әлем чемпионаты. Одан кейін U23-тің бері содан кейін болады. Енді өзіңіз Мациевті дәл осы турнирлердің қайсында көргіңіз келеді? Қайсында ол жігіт жақсырақ ашылады, алысырақ шабады деп ойлайсыз? U23-ті. U23 басымдылық соған бересіз. Осылайша біз жарыс күнін қорытындылаймыз. Грек-рим күресінен белдесулер аяқталды, Қазақстан кубогы аяқталды. Сіздер де өз пікірлеріңізді, көңілден шыққан балуандарыңыз жайлы айта отырыңыздар. Біздің YouTube арнамызға да тіркеліп жазылып отырыңыздар. Аға, рахмет үлкен. Ұлттық құрамаға алдағы уақытта сәттілік. Осылай халық алдына жиі шығып тұрып, күресті талқылайық, күрес жайлы айтайық, және сіз де барынша өз ойыңызды ашық айтсаңыз. Бізге жанкүйер болыңыздар. Алдағы үлкен жарыстарда жеңіспен кездесейік.